Мәжілісмен Омархан Өксікпаев шоғарда отырған тиісті орындарға неліктен кейді. Тірілерге ренішімен өшін өлілерден даулаған қолына күрз алып молаға шабуылдаған маскүнемді құқық қорғаушылар ұзатпай кісендеді. Одақтағы ноқтаға басы сыймаған батыр Бауыржан Момышұлы бейнесін қаламыздағы қарашаңырақ қазақ драма театры сахналады. Қойылымды батырдың келіні Зейнеп Ахметованың өзі келіп тамашалады. Үш үміт, үш үміткер басталуына санаулы сағаттар қалған сайлаудың уайымы мен дайындығын біздің тілшілеріміз біліп келді. Еліміздің солтүстігі мен орталығындағы елді мекендерді ерте көктемде жылы орындарынан көтерген су тасқыны әлі сейілмеді. Мәжілісмен Омархан Өксікпаев шоғарда отырған тиісті орындарға неліктен кейді. Тірілерге ренішімен өшін өлілерден даулаған қолына күрз алып молаға шабуылдаған маскүнемді құқық қорғаушылар ұзатпай кісендеді. Одақтағы ноқтаға басы сыймаған батыр Бауыржан Момышұлы бейнесін қаламыздағы қарашаңырақ қазақ драма театры сахналады. Қойылымды батырдың келіні Зейнеп Ахметованың өзі келіп тамашалады. Үш үміт, үш үміткер басталуына санаулы сағаттар қалған сайлаудың уайымы мен дайындығын біздің тілшілеріміз біліп келді. Еліміздің солтүстігі мен орталығындағы елді мекендерді ерте көктемде жылы орындарынан көтерген су тасқыны әлі сейілмеді. Мәжілісмен Омархан Өксікпаев шоғарда отырған тиісті орындарға неліктен кейді. Тірілерге ренішімен өшін өлілерден даулаған қолына күрз алып молаға шабуылдаған маскүнемді құқық қорғаушылар ұзатпай кісендеді. Одақтағы ноқтаға басы сыймаған батыр Бауыржан Момышұлы бейнесін қаламыздағы қарашаңырақ қазақ драма театры сахналады. Қойылымды батырдың келіні Зейнеп Ахметованың өзі келіп тамашалады. Үш үміт, үш үміткер басталуына санаулы сағаттар қалған сайлаудың уайымы мен дайындығын біздің тілшілеріміз біліп келді. Еліміздің солтүстігі мен орталығындағы елді мекендерді ерте көктемде жылы орындарынан көтерген су тасқыны әлі сейілмеді. Мәжілісмен Омархан Өксікпаев шоғарда отырған тиісті орындарға неліктен кейді. Тірілерге ренішімен өшін өлілерден даулаған қолына күрз алып молаға шабуылдаған маскүнемді құқық қорғаушылар ұзатпай кісендеді. Одақтағы ноқтаға басы сыймаған батыр Бауыржан Момышұлы бейнесін қаламыздағы қарашаңырақ қазақ драма театры сахналады. Қойылымды батырдың келіні Зейнеп Ахметованың өзі келіп тамашалады. Үш үміт, үш үміткер басталуына санаулы сағаттар қалған сайлаудың уайымы мен дайындығын біздің тілшілеріміз біліп келді. Еліміздің солтүстігі мен орталығындағы елді мекендерді ерте көктемде жылы орындарынан көтерген су тасқыны әлі сейілмеді. Мәжілісмен Омархан Өксікпаев шоғарда отырған тиісті орындарға неліктен кейді. Тірілерге ренішімен өшін өлілерден даулаған қолына күрз алып молаға шабуылдаған маскүнемді құқық қорғаушылар ұзатпай кісендеді. Одақтағы ноқтаға басы сыймаған батыр Бауыржан Момышұлы бейнесін қаламыздағы қарашаңырақ қазақ драма театры сахналады. Қойылымды батырдың келіні Зейнеп Ахметованың өзі келіп тамашалады. Үш үміт, үш үміткер басталуына санаулы сағаттар қалған сайлаудың уайымы мен дайындығын біздің тілшілеріміз біліп келді. Еліміздің солтүстігі мен орталығындағы елді мекендерді ерте көктемде жылы орындарынан көтерген су тасқыны әлі сейілмеді. Мәжілісмен Омархан Өксікпаев шоғарда отырған тиісті орындарға неліктен кейді. Тірілерге ренішімен өшін өлілерден даулаған қолына күрз алып молаға шабуылдаған маскүнемді құқық қорғаушылар ұзатпай кісендеді. Одақтағы ноқтаға басы сыймаған батыр Бауыржан Момышұлы бейнесін қаламыздағы қарашаңырақ қазақ драма театры сахналады. Қойылымды батырдың келіні Зейнеп Ахметованың өзі келіп тамашалады. Үш үміт, үш үміткер басталуына санаулы сағаттар қалған сайлаудың уайымы мен дайындығын біздің тілшілеріміз біліп келді. Еліміздің солтүстігі мен орталығындағы елді мекендерді ерте көктемде жылы орындарынан көтерген су тасқыны әлі сейілмеді. Мәжілісмен Омархан Өксікпаев шоғарда отырған тиісті орындарға неліктен кейді. Тірілерге ренішімен өшін өлілерден даулаған қолына күрз алып молаға шабуылдаған маскүнемді құқық қорғаушылар ұзатпай кісендеді. Одақтағы ноқтаға басы сыймаған батыр Бауыржан Момышұлы бейнесін қаламыздағы қарашаңырақ қазақ драма театры сахналады. Қойылымды батырдың келіні Зейнеп Ахметованың өзі келіп тамашалады. Үш үміт, үш үміткер басталуына санаулы сағаттар қалған сайлаудың уайымы мен дайындығын біздің тілшілеріміз біліп келді. Еліміздің солтүстігі мен орталығындағы елді мекендерді ерте көктемде жылы орындарынан көтерген су тасқыны әлі сейілмеді. Мәжілісмен Омархан Өксікпаев шоғарда отырған тиісті орындарға неліктен кейді. Тірілерге ренішімен өшін өлілерден даулаған қолына күрз алып молаға шабуылдаған маскүнемді құқық қорғаушылар ұзатпай кісендеді.
Одақтағы ноқтаға басы сыймаған батыр Бауыржан Момышұлы бейнесін қаламыздағы қарашаңырақ қазақ драма театры сахналады. Қойылымды батырдың келіні Зейнеп Ахметованың өзі келіп тамашалады. Үш үміт, үш үміткер басталуына санаулы сағаттар қалған сайлаудың уайымы мен дайындығын біздің тілшілеріміз біліп келді. Еліміздің солтүстігі мен орталығындағы елді мекендерді ерте көктемде жылы орындарынан көтерген су тасқыны әлі сейілмеді. Мәжілісмен Омархан Өксікбаев жоғарда отырған тиісті орындарға неліктен кейді? Тірілерге ренішімен өшін өлілерден даулаған қолына күрз алып молаға шабуылдаған маскүнемді құқық қорғаушылар ұзатпай кісендеді. Одақтағы ноқтаға басы сыймаған батыр Бауыржан Момышұлы бейнесін қаламыздағы қарашаңырақ қазақ драма театры сахналады. Қойылымды батырдың келіні Зейнеп Ахметованың өзі келіп тамашалады. Үш үміт, үш үміткер басталуына санаулы сағаттар қалған сайлаудың уайымы мен дайындығын біздің тілшілеріміз біліп келді. Еліміздің солтүстігі мен орталығындағы елді мекендерді ерте көктемде жылы орындарынан көтерген су тасқыны әлі сейілмеді. Мәжілісмен Омархан Өксікбаев жоғарда отырған тиісті орындарға неліктен кейді? Тірілерге ренішімен өшін өлілерден даулаған қолына күрз алып молаға шабуылдаған маскүнемді құқық қорғаушылар ұзатпай кісендеді. Одақтағы ноқтаға басы сыймаған батыр Бауыржан Момышұлы бейнесін қаламыздағы қарашаңырақ қазақ драма театры сахналады. Қойылымды батырдың келіні Зейнеп Ахметованың өзі келіп тамашалады. Үш үміт, үш үміткер басталуына санаулы сағаттар қалған сайлаудың уайымы мен дайындығын біздің тілшілеріміз біліп келді. Еліміздің солтүстігі мен орталығындағы елді мекендерді ерте көктемде жылы орындарынан көтерген су тасқыны әлі сейілмеді. Мәжілісмен Омархан Өксікбаев жоғарда отырған тиісті орындарға неліктен кейді? Тірілерге ренішімен өшін өлілерден даулаған қолына күрз алып молаға шабуылдаған маскүнемді құқық қорғаушылар ұзатпай кісендеді. Одақтағы ноқтаға басы сыймаған батыр Бауыржан Момышұлы бейнесін қаламыздағы қарашаңырақ қазақ драма театры сахналады. Қойылымды батырдың келіні Зейнеп Ахметованың өзі келіп тамашалады. Үш үміт, үш үміткер басталуына санаулы сағаттар қалған сайлаудың уайымы мен дайындығын біздің тілшілеріміз біліп келді. Еліміздің солтүстігі мен орталығындағы елді мекендерді ерте көктемде жылы орындарынан көтерген су тасқыны әлі сейілмеді. Мәжілісмен Омархан Өксікбаев жоғарда отырған тиісті орындарға неліктен кейді? Тірілерге ренішімен өшін өлілерден даулаған қолына күрз алып молаға шабуылдаған маскүнемді құқық қорғаушылар ұзатпай кісендеді. Одақтағы ноқтаға басы сыймаған батыр Бауыржан Момышұлы бейнесін қаламыздағы қарашаңырақ қазақ драма театры сахналады. Қойылымды батырдың келіні Зейнеп Ахметованың өзі келіп тамашалады. Үш үміт, үш үміткер басталуына санаулы сағаттар қалған сайлаудың уайымы мен дайындығын біздің тілшілеріміз біліп келді. Еліміздің солтүстігі мен орталығындағы елді мекендерді ерте көктемде жылы орындарынан көтерген су тасқыны әлі сейілмеді. Мәжілісмен Омархан Өксікбаев жоғарда отырған тиісті орындарға неліктен кейді? Тірілерге ренішімен өшін өлілерден даулаған қолына күрз алып молаға шабуылдаған маскүнемді құқық қорғаушылар ұзатпай кісендеді. Одақтағы ноқтаға басы сыймаған батыр Бауыржан Момышұлы бейнесін қаламыздағы қарашаңырақ қазақ драма театры сахналады. Қойылымды батырдың келіні Зейнеп Ахметованың өзі келіп тамашалады. Үш үміт, үш үміткер басталуына санаулы сағаттар қалған сайлаудың уайымы мен дайындығын біздің тілшілеріміз біліп келді. Еліміздің солтүстігі мен орталығындағы елді мекендерді ерте көктемде жылы орындарынан көтерген су тасқыны әлі сейілмеді. Мәжілісмен Омархан Өксікбаев жоғарда отырған тиісті орындарға неліктен кейді? Тірілерге ренішімен өшін өлілерден даулаған қолына күрз алып молаға шабуылдаған маскүнемді құқық қорғаушылар ұзатпай кісендеді.